Қазақстанның жарқын болашағы өз қолымызда. Яғни ел тағдырына бейжай қарамайтын нағыз отаншыл, ниеттес, мүдделес азаматтардың қолында. Құрметті оқырмандар, бізде Ішкі істер министрлігінің бұйрығы бойынша пост жасап тұрып, көлік құралдарын тоқтатуға тыйым салынады. Даже жол жүрісі қағидасында, тоқтату барысында тоқтатқаннан кейін сразу кедірмей дейді, келіп өзін таныстырып тоқтату себептерін айту керек дейді. Бұл жерде нарушенелері, полиция қызметкерлерінің нарушенелері бір тоқтап тұрып, 2-3 көлік құралын тоқтатып, оны жүргізушілер күтіп отыруды айтып жатыр. Меңзеп тұр. Жол жүрісі қағидасында. Күтіп тұруға ешкім міндетті емес те олар. Түсіндіңіз бе? Енді пост жасап тұруға кім рұқсат берді? Қай министр рұқсат берді? Әлде бұлардың министрі бөлек пе? Сіздер қалай ойлайсыздар? Әлде біздің жол жүрісі қағидасы бойынша Шымкент қаласында өзгеше қолға алына ма? Немесе Шымкент қаласының басшы құрамдары арнайы рұқсат бере ма? Өзгерістер енгіз ала ма? Сіздер қалай ойлайсыздар? Қазір бір видео салатын болам. Өздеріңіз қараңыздар. Я қазір елдің көзі ашық. Көкірегі ояу деген сияқты. Ау? Сізді. А? Қалмасыз ба? Сізге қандай көмегім қажет? Сізге көмек керек жоқ, сіз просто түсір дегенге түсіріп отырмын. Өзіңіз айтып отырсыз ғой, жақсы түсіреді екенсіз, мен түсіріңіз деп. Иә. Қандай сұрақтарыңызды тоқтаңыз. Ja, sizin özünüz jetonunuz var mı? Jetonunuz? Jetonunuz? Мына жердегі полиция қызметкерінің жарық шағылдырғыш, яғни экипировкасы жоқ. Төстік белгісі жоқ, омырау белгісі жоқ, яғни жетон дейміз ғой, темірден жасалған. Жоқ, және табельдік қаруы жоқ. Мүмкін бұл қызметте емес шығар. Сменный карточкасын сұрау керек еді. Жарайды. Ары қарай көрейік. Жетоныңызды неге тақпағыз? Пожалуйста. Жоқ, оны капитан полиция Тұрлыбек Руслан Милыбек Милыбекович инспектор службы ПП. Болма? Сол екінші. Болды, болды. Осы жерде тұрып тоқтатуға құқыңыз бар ма? Имею право. Тұрып алып тоқтатуға ма? Жарайды, жарайды. Қандай көмек керек? Болды, болды. Кейін сөйлесеміз. Ары қарай осы жүргізуші жүріп бара жатыр, парттарынан қуып келіп тағы тоқтатады. Жүргізушінің ішінде жас өспірім, кәмелетке толмаған балдары болған, соған келіп тоқтатады, тағы да хаттама толтырып береді. Біздің Ішкі істер министрлігінің, яғни уставы дейміз ғой, құқық бұзушыны алдын алу деген бар. Хаттама толтырып, оның үстіне штраф жаза беру деген емес. Қазір елдің өзі қатты қиналып жүр. Көбісі кредитте, қымбатшылық, бәр нәрсе қымбат. Маған айтыңдаршы, мына нәрсе арзан екен асеке. Мына жерден барып жесеңіз, мына жерден барып сатып алсаңыз болады. Үйге азық түлікті десеңіздер, мен сол жерге барайын. Бірақ жоқ. Бұрын алдыңғы жыл 40.000, 50.000 теңгеге алатын азық түліктеріміз қазір 100-120 мың теңге болып кетті. Білмеймін, сенесіздер ма, сенбейсіздер ма, мен қосып айтпаймын, бірақ маған қосыласыздар деп ойлаймын осы сөзді. Қатты қымбатшылықта полиция қызметкерлеріміз дұрыс істеді ма, істемеді ма, қазір сіздер баға беріңіздер. Құжатты қазір көріп, штраф жазып бердің ғой, бауырым. Мен сізге жазған жоқпын. Жазып бердің ғой планшетке. Қазір планшетке менде видео фиксация бар. А, жарайды, жарайды. Мен сізді тоқтатқан себебін айтайын. Автокөлікте дескі кресло деген болу керек. Бізде заң бар ғой. Заңды шетелден аламыз. Украина, Белоруссия, Россиядан аламыз да. Копировать етіп чипке сала-салады. Оған ешкім түсініктеме бермейді. ЗХАИ деген бар, заң және құқықтық ақпараттық институты. Қабылдайды да, ешқандай түсінікті бермейді. Менің жеке басымда 6 бала шағам бар. Және әйелім бар, анам бар. 8 адамбыз.
Ол үшін мен 8 адамды тасымалдайтын көлік құралын басқаруым керек. Ана Opel-де қандай 8 адам? Қазір қайбір қазақ үйінде 1 бала, 2 бала бар. Азы 3 бала, көбісі 6 балалығы қазақтардың. Ана заңды шығарды да, детский кресло деген. Оны негізі біздің министрлеріміз түсінді да, оған хаттама толтырудың қажеті жоқ деген тұрғыда бір айтқан сөзі бар. Себебі қазақ халқы өте көп балалымыз. Біздер әрбір отбасы қазір 10 отбасы болса, соның 7-і көп балалы отбасы. Қалай қыламыз? Балдарды қалай тасаймыз? Екі рейс тасаймыз ба? Таксимен ба? Таксилердің көбісінде жоқ. Полицейлердің өздеріне келетін болсақ, өздерінің көліктерінде жоқ. Мен талай полицейлерді көрем. Именно осы хаттама толтырып отырған полицияны көрем. Өзі баласын детский креслосыз тасып жүреді. Мен оны жақсы танимын, жақсы білемін. Қаласа, видео материал шығарып берем. Сол полиция жайлы. Даже полицейский көлік құралының ішінде балдарын тасып жүрген, жаңағы балабақша мен мектепке апарып алып жүрген полицейлерді білеміз. Қою керек қолғындай, бопсалауды, қанауды, кішкене түсіністікпен қарау керек. Мынау қиыншылық, қымбатшылық заманда білмеймін енді. Кішкентай балаларға арналған тасымалдайтын. Көрдіңіз ба? Автокөліктің ішінде кішкентай бала отыр қазір. Жоқ, сіз өзіңіз қазір мен тоқтатып штраф жаздыңыз ғой. Тоқтаңыз. Мен жазған жоқпын сізді, мен тоқтатқан жоқпын. Аха. Мен тоқтатып тұрмын. Аха. Нарушение анықтап тұрмын қазір тұрда. Қараңыз. Автокөліктің ішінде жасөспірім отыр кішкентай. Иә. Жас қаншада? Бір нәрсені түсініп тұрсыздар ма, құрметті оқырмандар? Нарушениені анықтап тұрмын дейді. Ол қалай анықтайды? Арты тонированный көлік құралының. Ішінде кішкентай бала отырғанын қайдан анықтады? Қалай ойлайсыз? Бағана мойканың алдында постоянно тұрады дейді. Пост жасап тұрады дейді. Келетті бәрін тоқтатып, хаттамаларын толтырып толтыратын болса, толтырмайтын болса басқаша сөйлесіп, көрмесе телефонмен сөйлесіп жібереді дейді. Значит, таңсварлап жібереді. Бізде істі. Бірақ бұл жерде айтайын деп отырғаным, айтып жатыр ғой, біз нарушениені анықтадық дейді. Қалай анықтады екен, машалла? Көзінде анда ренгендері бар ғой деймін. Сертифицированный метрологический анықтамадан өткен. Қалай ойлайсыздар, қалай анықтады? Сол жерде видео түсіріп жүрген кезде, мойканың алдында видео түсіріп жүрген кезде ғана ол көріп қалды. Детский кресло шығып екен. Сөйтіп артынан аңдып келді да тоқтатты. Анықтадым дейді. Астағфирулла. Жоқ, жасыдан бұрын қазір тоқтатып штраф жазып бердің ғой. Сен ерегісіп отырсың ба? Сонда мен терпила деп артынан айқайлап отырсың. Мен сізге терпила деп отырған жоқ, мен сізге айттым. Айттың ғой сен қазір ғана. Егер осы полиция қызметкері терпила деп айтқан болатын болса, басшы құрамдары, Шымкент қаласының полктың басшысы, өзіндік қауіпсіздік басқармасының бастығы видеосын алып, бейнежетон бар ғой, бейнежетонды алып, көтеріп, соны қарауға міндетті осы видеодан кейін. Және ол кісілерден жауап күтеміз. Асқар Жүзаров және өзіндік қауіпсіздік басқармасының қызметкері, және МПС-тің жергілікті полиция атқарушы тобының басшысы Мұлтықов Ұлықбек аға, сіздерге тапсырыс деп ойлаймын, ұсыныс деп ойлаймын халық ретінде. Бағанағы терпила деп айқайлаған болатын болса, заңды шара көріңіздер полицияға. Егер айқайламаған болатын болса, онда жүргізушіні тауып алып, заңды шара көрулеріңіз сұраймын. Клевета деп па? Видеоға түсірген ме? Құжат, документтен көр құжатты. Қазір көріп штраф жаздым дедім. Үй нөмеріңіз айтасыз болмаса. Үй нөмерім айтты, қазір жазды қасындағы жігіт. Тоқтаңыз, құрметті жүргізуші. Құрметті жүргізуші. Жа, айқайлап отырмын ғой маған. Енді ол жай құрметті жүргізуші болып қалдым. Құрметті жүргізуші. Жоқ, қазір айқайлап тұрдың ғой. Жоқ, қазір айқайлап тұрдың ғой. Себебімді айтып отырмын сізге. Жоқ, қазір видеоға сен алло, мойкын алдында тұрдың ғой, бауырым. Ау. Сен мойкын алдында қазір тұрдың ба? Мен сізге вообще келген жоқпын, тоқтатқан жоқпын. Жоқ, маған қарап кетті. Жоқ, мойкын алдында қазір тоқтаттың ба? Мойкын алдында. Мен тағы да тоқтаттым ғой сізді. Жоқ, мойкын алдында тоқтаттың ба қазір? Кім тоқтатты сізді? Сен. Мен ба? Иә. Мен тоқтатқан жоқпын. Қасындағы жігіт. Жоқ, Пірімбеков. Претензия бар ма маған? Жоқ, тоқтаттыңдар ғой. Маған претензияңыз бар ма? Жоқ, тоқтаттыңдар ғой қазір. Арыз шағымыңыз бар ма маған? Маған арыз шағымыңыз бар ма? Жоқ, сен. Сол бойынша. Сол бойынша. Сен қазір айқайлап терпила көрмеле деп арқам. Мен тағы бір штраф жазған мен жеңілдеп қаласың ба? Ешқандай мен Қазақстан азаматы айтқан құқығым жоқ ондай нәрсе. Айтпаңыз сіз олай. Маған жала жаппаңыз. Жоқ, қазір менде видео фиксация бар ғой, бауырым. Қандай видео фиксация? Қазір сендер бар ма солай терпила деп айтқаны ма? Да, терпила емес, тоқтатып, мойкын алдында тоқтатқан видео фиксациям бар ғой, мен қазір түсірдім. Бердігін тақпаған шығарсыз, басқа да нарушение бұзған шығарсыз. А, енді сендер сол бойынша тоқтатқан шығарсыз да. Сендердікі дұрыс па деп? Енді біздікі неге дұрыс емес? Бізге халық сенім артады, патрул машина береді. Жоқ, халық сенім артса, өзіміздің бекітілген аумағымызда азаматтар, тоқтаңызшы. Айтып алайын да, мен айтайын да.
Özümüzün avmağımızda avtokörükler arşini jasasa. Neге біз ол тоқтатпаймыз? Айтыңызшы. Жоқ, сен сол мойқын алдында тұрып, подряд тоқтат. Жа, қызыл Opel-ді, Opel-ді не қылды? Не нарушениемен онда тоқтатып отсын, подряд тоқтатып отсын, тоқтат. Не себептен тұрды? Мен досым ба ол кеп тұрған маған? Тоқтатқан жоқпын мен оны. Тоқтаттың ғой қазір мен жүргеннен кейін артына жүрдім. Әйелдемелеріңіз бар ма енді сол бойынша? Құрметті басшы құрам, Шымкент қалалық. Жүргізуші енді ақмақ емес деп ойлаймын. Айтып жатыр ғой, тоқтаттың қызыл Opel-ді не істедің дейді. Ол досым ғой деп отыр. Бізде талай рет болды. Дизи сатып алып береді. Досы типі артынан ұстап жүреді. Ұстайды, тоқтатып түсіріп отырамыз. Ол видеоларды шығаратын боламыз. Дизи алып береді, темекі алып береді. Сөйтіп барып сөйлессек, досым ғой, танысым ғой дейді. Бірақ видео бейне жетондарды не үшін берді? Осындай сыбайластық рисктер болмау үшін берді ғой. Осыны көріп жатырған басшы құрамдар бар ма? Көріп қадағалап жатырған басшы құрамдар бар ма? Осы бейне жетонмен Қазақстан Республикасында қанша нарушение анықталды? Әшейін Шымкент қаласына келетін болсақ, қанша нарушение анықталды? Неге халыққа жарияламайды? Неге ашықтық болмайды? Президентіміз де, министрлеріміз де айтып жатыр ғой, ашықтық жаңа Қазақстан деп. Жариялау керек, айту керек, Инстаграм арқылы айту керек. Бір жылда мынандай-мынандай, бір айда мынандай-мынандай нарушение анықталды полиция қызметкерлері тарапынан деп. Ешқандай материал жоқ, тек қана мемлекет тарапынан өте үлкен көп деген қаржылар бөлінеді бейне жетонға. Бірақ ол бейне жетонға халыққа ешқандай пайдасы жоқ. Осы мәселені көтерсеңіздер, құрметті басшы құрамдар, бейне материалдарды көтеріп, бағанағының терпила деп айтты ма, қызыл Opel-ді не үшін тоқтатқанын, және досым деп тұр, досыма, дос емес па, соларды анықтауларыңызды сұранам, және бізге заң аясында астына комментарий қалдырып, жауап берулеріңізді сұранамыз. Қаз видеода түсіріп алдың ғой, видеода тұр ғой, сен соны ұстап тұрғаның, жа, сақалды қызыл Opel-ді, ол да видеоға түсті ғой, бауырым. Қалай? Қазір мен түсіріңіз. Тоқтаттың ғой сен, сол тоқтат. Мен танып кеватыр ол маған, амандасып жатыр менімен. Сөйтіп кетті ол. Енді? Енді құжаттарыңызды алсаңызшы сіз. Құжат не болсын, жазса инім, инімен тексердің ғой сен, инімен. Айтыңыз инімен. 81-07-22. Иә? Мен сізді тоқтатқан себебін түсіндіріп айтайын. Автокөлік басқарып, ішіне кішкентай жасөспірім мектеп оқушысын ба отырғызып алғансыз. Сол себепті автокөлікте солар тасымалдайтын дискі кризло деген болады. Сізге түсіндіріп жатырмын. Жарайды, жарайды. Ол штрафы қанша? Көреміз ғой, сізге жазылған ба, бір жылда жазылмаған ба ол жағын. Көріңіз, көріңіз. Осы соңғы видеоларды байқасаңыздар, жас өспірімдерге, кәмелетке толмағандарға кішкене қиыншылық туындап жатырған сияқты, иә? Бір видео салдық, эвакуаторға көтеріп алып кетті ғой, бір 30-ка Камриді. Ішінде кішкентай баласы бар, басы операциядан шығып отырған, емделіп жүрген, естеріңізде ма? Соғанда ешқандай жәрдем көрсетілмей, күннің ыстығында далада андай ыстық машинаның ішінде там дәрі берейін десе қасық тауып бермейді, су тауып бермейді ше, полиция қызметкерлері тарапынан сондай бір дөрекіліктер байқалып, білмеймін оларға не шара қолданылғанын басшы құрамдары бізде көз жұмып қала беретін болдық қой. Осындай мәселелерде президентіміз айтады ғой, осы 2022 жыл жас балдар, кәмелетке толмаған балдар жылы деді. Особое внимание нужно уделить детям. Их благополучие – надежная гарантия успешного будущего нашего государства. Поэтому считаю, что следующий год следует объявить годом детей. Я шин айтатта қалып кете беретін сияқты. Әлде полиция қызметкерлері білмей ма? Президентіміздің қандай жылды бекітіп жатырғандарын. Моек джет и ехоне пункт ПДД. Дец кресло. Это моек джет и ехо. Макский, вообще как там уже замало? Кадр брюн уже замало. 290 весь новый хотя? 294 ехся. Хаус избил. Жабылып жүріп айтыр хаттамасын толтыруға. Планды орындау. Біреу қандай куаппен толтыруын білмейді. Екіншісі ПДД-ны тауып, іздеп, жәрдем беріп тұр. Не деген сәндік десеңізші.
Мен сиздердин аракеттериңиз заңсыз деп эсептейм. Аа. Я. Заңсыз болотун болсо арыз жазыңыз бар. Арыз жазам, эртең барып арыз жазамын. Сосын Жо, мен акча тууралуу айтып аткан жокмун сизге. Сизде бизге акча предлагать этип атасыз жана. Акча берейин анау мынау деп айтып атасыз касында. Кандай акча тууралуу аңгыме болгон жок, сиз жала жаппаңыз. Сизде мага жала жаппаңыз олай. Сиз айтып турсуз го азыр ол акча турмайт арыз жазган деп. Я? Сиз өз ар сөзүңүзгө жооп берсеңизчи. Жооп берем ар сөзгө. Жооп бере алам ар сөзгө. Я, я. На полиция кызматкеринен кандай аракеттер көрүп турсуздар? Бир сыйрап калган сыяктуу эмеспи? Арнай касагана кеп турган сыяктуу эмеспи? Кузурет бар, өз кузуретин асыра пайдаланып жатырган сыяктуу эмеспи? Калай ойлойсуздар? Акча ысындым дейди, анау айтат ысынбадым дейт. Ону да курметтүү башчы курамдар, бин жетондон көрсөңүздөр. Багана экинчи жигитке ысынды дейди айтыр. Жала жабып отур го бири-бирине. Бирок менин таң калатыным Казакстан Республикасынын халкын көбөйтүүдө максат тутуп президентибиз ар түрлүү жакшы саясаттар чыгарып, жакшы саясаттар усунуп алга тартып жатырганы бар. Жана балалар жылы деп балдарыбыз көбөйсө жакшы го, тез-тез болочагыбыз солар го деп. Бирок мындай жагынан жана кресло дейди. Креслонун бирөөнүн багасы 30-40 миллион теңге. Муну калай алат? Например, бул кисинин 3 баласы бар, немесе 4 баласы бар. 4 кресло сатып алама? Аллахым. Мен бул аракетиңиз менен да келишпейм. Эгер сот чечими мени кинали деп такса, мен жанындагы жазган нелериңизди, штрафтардын баарын миндеттүү түрдө төлөйм. А эгер сот сиздерди кинали десе, мен өзү Кайда кеттиңиз? Булай истегендериңизди мен заңсыз деп эсептеп отурмун да. Эртең аны өзүн адвокаты менен акылдашып, келисип, сосын ары кара иш-аракет жүргүзөм. Азаматтык кугуңуз, бар, өзүңүздүн азаматтык кугуңуз. Я. Я, билген абзал жалпы. Мына жерде осы жол-патрулдук полиция кызматкеринин бир кемчиликтерин аныктап турган жоксуздарбы? Көлүк куралын токтотот, токтотуп болуп, далилдейди. Не үшін тоқтатқан себебін айтып түсіндіреді және дәлелдейді. Дәлелдеп болып, хаттама толтыруға бейімделген кезінде әкімшілік бұзушылық кодексінің сондай мощный бір бабы бар, ол азаматтардың құқықтары түсіндіріледі. 744-ші бап. 744-ші бапты түсіндіру керек, хаттама толтырмай тұрып, түсіндіру керек. Осылай-осылай, сіз жол жүрісі қағидасы бойынша мынандай бөлімдерін, мынандай қағидаларын бұздыңыз. Соған әкімшілік бұзушылық кодексінде мынандай жауапкершіліктер қарастырылған. Біз сізге мына бап бойынша хаттама толтыруға бейімделіп тұрмыз. Алайда сіздің құқықтарыңыз бар. 744-ші бапқа сәйкес деп бірінші, екінші бабын айтып түсіндіру керек. Сіз мына жерде мынандай қыласыз, әкімшілік құқық бұзушылық кодексіне қатысты хаттама толтырылып жатырған кезде, немесе іс қаралып жатырған кезде, сіз қорғаушы қажет ете аласыз деп айтып түсіндіру керек 744-ті. Сіздер байқадыңыздар ма? Мен де әлі көрмедім видеоны. Дәлше көріп жатырмыз. Ары қарай көреміз. Түсіндірді ма? Түсіндірмен. Уже түсіндіретін сәті өтіп кетті бұл кісінің. Уже хаттамаға тиісіп жатыр. Қай куапты толтырамыз? 595, 597 деп бір-бірімен ақылдасып барып сұрап келіп жүр. Көрдіңіздер, е? Жібересіз ба мен? Болды ма? Жоқ. Сізге әкімшілік хаттама жазамын. Жарайды, жарайды.
Құрметті жүргізуші. Иә. Мен сізге толтырылып жатқан әкімшілік хаттама. Иә. Шымкент қаласы, Шымкент қаласының ішіндегі Қаратау ауданы. Мына жаққа қарап тұрсаңыз. Иә, иә. Бидіңіз әдем түсіп отыр оның бәрі. Иә, иә, айта беріңіз, айта беріңіз. Асар ауданы, Асар шағын ауданы. Иә. Сұлтан шашлығы ауданы көрдіңіз бе? Иә, иә. Сұлтан шашлығы алды. 593-ші баптың 1-ші тармағы. Пададасы 22-72. Ол дегеніміз, жоқ, оны сүрмекпіңіз. Сүрге болмай ма? Жарай. Өзіңіз сәл алыста ұстаңызшы. Біліміңіз бар азамат сияқтысыз ғой, жалпы да. Сәл алыста ұстаңыз. Иә, біліміңіз жоғары азамат сияқтысыз, оны оқысаңыз есіңізде қалатын шығар. Автокөлікте жас өспірімді тасымалдайтын арнай орындық дегеніміз ол, яғни детский кресло. Яғни детский кресло. Иә. Соған әкімшілік хаттама түсіп отырмын. Аха. 7657 теңге. Бірақ та. Егер келіспесеңіз, келіспесеңіз. Келіспеймін мен сіздің әрекеттеріңізбен, иә? Тоқтаңыз. Ішін түсірсеңізші, детский креслоны түсіріңіз өзіңізде. Менде жұмыс болмаса. Жоқ, сіз өзіңіздің әрекетіңіз қалай өрсіз, менде жұмысыңыз болмасаңызшы. Неге? Сіз өзіңіз жұмысыңызды түсіріп алуыңыз керек, өйткені. А, түсіріңіз, түсіріңіз. Терезесін ашыңыз. Түсіріңіз. Креслоны бар жоғын түсіріп алуыңыз керек. Түсіріңіз. Есікті ашып түсіре беріңіз, есік ашып. Рұқсат бересіз ғой. Рұқсат беремін, есікті ашып түсіруіңізге рұқсат беремін. Автокөлікте жасөспірімдік өзіңіз рұқсат бердіңіз. Иә, иә, рұқсат бердім. Міне, шешімсіз кетті. Шешімсіз. Мына жерге өзіңіздің түсінігіңізді жазыңыз. Жоқ, мен ешнәрсе жазбаймын, мен келіспеймін. Келіспеймін деп жазсаңызшы енді. Жазбаймын, жазбаймын да, келіспеймін да, сонда ертең мен өзім... Келіспеймін мен сізбен, жазбаймын. Мен жазсаңызшы жерге. Жоқ, жоқ. Келіспеймін, ешнәрсе жазбаймын, келіспеймін. А. Иә. Мен келіспесеңіз, мына жерге қол қойыңыз келіспейтін жөнінде. Жоқ, қол да қоймаймын. Мен ешнәрсе жазбасам, мен келіспеймін сіздердің әрекеттеріңізбен. Не үшін? Не үшін екен, ертең өзіңіз... Сонда Қазақстан заңына бағынбайсыз ба? Жоқ, бағынамын мен, бірақ әрекеттеріңіз... Жоқ, мен сізге... Сіздердің әрекеттеріңізбен келіспеймін десе, не үшін? Сонда Қазақстанның заңына бағынбайсыз ба дейді. Ол кісі өзі заңды істеп тұр ма? 744 қайда? Бұл кісінің тегін мемлекет тарапынан берілген, қамтамасыз етілген қорғаушы қайда? Арнайы Шымкент қаласына бәленбай миллион теңгеге қорғаушыларға мемлекет тарапынан қаражат бөлініп жатыр ғой. Ол жайлы біздердің видео бар жоғарыда. Боқтап жатырмын ба, балағаттап жатырмын ба? Айтатыныңызды айтып қойдыңыз өзі жаңа. Қашан айттым мен сізге? Айтып қойдыңыз. Мен оны ертең сөйлесеміз. Мені жіберіңіз одан да. Жарайды, мына қол қойдым. Мен қол қоя алмайды екенмін. Жарайды, қол қойдым. Не согласимын, қол қоюға не согласимын. Мен сіздің әрекеттеріңізді қате деп есептеймін. Ертең сөйлесеміз. Ертең ба, осы шақырған күні сөйлесеміз. Мен сізді шақырмаймын ба? 0 жетоныңыз 04-74-13. Жа, кім дедіңіз аты жөніңізді? Таныстырып өттім ғой сізге. Қайталай алмайсыз ба? Қайталап айтамын, қазір қалып отырмын. Қолым бос емес қой. Болды, болды, болды. Қоя береді екен сен сізді. Жарайды, жарайды. Жетон нөмірі жеткілікті ғой. 04-73-13. Иә. Нөл төрт жетпіс үш он үшінші деген ба? 13 ба? Түркістан облысынан келген ба? Ауыстырылмаған ба? Темір жетондар. Яғни төстік белгі, омырау белгісі ауыстырылмаған сияқты ғой. Бұрынғы 13-пен жүрген сияқты ғой. Міне, шешімсіз кетті. Сотта қаралады хаттамаңыз. Түсіндіңіз ба? Болды. Жақсы, сау болыңыз. Сау болыңыз. Жолыңыз болсын. Рахмет. Осы кейбір полицейлерге таңғалып жатырмын. Азаматтар өз құқығын қорғау мақсатында және қауіпсіздіктерін қамтамасыз ету мақсатында бейне камераға түсіреді, телефонның камерасына түсіреді, немесе бейне видео регистраторға түсіреді.
түсіріп жатырған жүргізушілерді, азаматтарды, жеке тұлғаларды арнайы қасақана бағанағына Қарағандыда болды ғой. Неге түсірдің деп артынан қуып келіп жаңа бопсалап детский сиденьесі жоқ деп оғанда тиісті хаттама толтырғысы келіп аналар. Сол сияқты деймін да. Неге енді видеоға түсіретін болса кибер полицейлер өз нәпсісіне еріп осындай іс-әрекетке көшіп кететіндерін байқап жатырмыз. Қаншама видеолар келіп жатыр маған, шығарып үлгере алмай жатырмын бәрін. Неге мені видеоға түсірдің деп бағанағыдай айналып жүріп нарушение іздеп тауып ала береді. Дискім мынандай, покрышкам мынандай, брызгавигім мынандай, фарым мынандай, мына жері лай, мына жері құм, мына жері анау мынау. Мы ставим два требования: порядочность и компетентность.